Ауылды түлету, ұлтты ұлету тақырыбын бүгінде ойталқыда ортаға салатын боламыз. Өткен жолы субсидияның ережелері мен талаптарын мамандар түсіндірген еді. Ауылдағы ағайын биыл былтырғыдай шөптен тапшылық көрмейді ме? Мал ұрлығы неге дендеп кетті деген тәрізді сұрақтарға жауап іздеп көрген болатынбыз. Ендеше осы тақырыпты бүгінде жалғастырамыз. 10 жылдан берілген субсидиялардың енді қазір анализ жасап қарап отырсақ, сол 30 жылда біздің ауыл шаруашылық сонда керемет дамуын қазір көріп отырған жоқпыз. Субсидияда жауапкершілік жоқ. Алған ақша қайтарымсыз ғой. Әйтеу есебін тауып алып алса, енді оның кішкене жемқорлыққа қарай кішкене екіндер кеткені ба, оны президенттің өзі айтты. Айтып отырмыз ғой, бұрын совет үкіметінің кезі қан кісілер, дәрігерлер. Олар қазіргі уақытта зейнеткерлікке шығып, шығып жатыр, оның орнын басып отқан жастар жоқ. Жыл сайын бізде мал ұрлығын тіркелу саны азаюда. Жалпы биыл бізде 23 оқиға дерек тіркелген мал ұрлықтар бойынша. Жыл басынан бері? Иә, жыл басынан бастап 23. Ал былтыр 34 болған. Азайып жатыр. Арай базарында таңғы сағат 4-тен бастап сол жерде жаңағы көтерме базар дейді ғой. Сол жерден делдалдар сол жерде сатылатын мал. Енді ол жерде біз барып тұрып жаңағынан аттай алмаймыз. Бізде ет өңдейтін мекемелеріміз, өндіріс ошақтары бар ма дегенде, не істеп жатырсыздар малдарыңызды? Мал ұрлығын тоқтату үшін мынау ауылдағы есепті дұрыстау керек қой. Бағана да айттым ғой, мынау әкімшілікте шаруашылық кітабынан айырылып қалды. Мал учетта тұру керек. Содан кейін мынау ауылды жерлерде ветеринарный мамандармен қамтамасыз еттік деп жатыр ғой жаңа біздің әріптестеріміз, инспекция басшылары. Ауылда ветеринарный врач жоқ деп мен толық айта аламын. Бұлар анау ауылдағы ветврачтар, екеуі болсын, үшеуі болсын, олар мынау мемлекеттік тапсырысты орындаушылар. Жұқпалы індетке қарсы жаңа қан алу, егу сол жұмыстармен жүреді. Одан кейін ИСЖ-ны соларға беріп қойған, біреу келеді, мен малыма справка бер дейді. Ол анау предовойный осмотр деген жасамайды. Предовойный осмотрды ол жасалмайды, ол предовойный осмотр. Мысалы, мен малым осылай жылқы малымды тапсырамын деп, ол жаңағы келеді, таңбасы болса таңбасымен ИСЖ-ді. Таңбасы болмаса, мойнынан чипті қарайды. Чипті оқылған, сіздің малыңыз бәленгі нөмір екен деп, соны шығару керек қой компьютерден. Справка бер дейді. Иә? Оны мысалы, мал иесі де анау справканы жазып береді. Келмейді ол үйге, ол бар жерде сол. Справканы жазып береді, сосын анау компьютерден қай сипір түседі, соны ұрып жібереді. Содан қазір анау тірі малың бар ғой, өлді де жүр, өліп кеткен ол уже жоқ расходқа. А жаңағы не ауысып кеткен ол үшін сенен кейін ИСЖ-дан осындай менің мынау міне мысалы бір атты айтып осындай ИСЖ тұр деп анау кезде аламанға бардық қой біз. Мен айтамын мынау ИСЖ-да осы нөмір тұр десем ол уже 2 жыл бұрын сойылып кетті. Жоқ, ағатай оны өзі қадағалау керек. Жоқ, ветраж қадағаламайды ғой. Жоқ, өзі кім малы бар, өзі қадағалап, соны қарап отыру керек қой. Міне, ветеринарный врачтың келіп, ИСЖ-ны жаңағы тексергеннен ғой мойнынан чипті. Оған мүмкіндік жоқ, ауылдың врачын кінәлауға болмайды. Өйткені ол жаңағы мемлекеттік тапсырыспен жүреді. Сол үшін мына ұрлықты тоқтату үшін әкімшіліктен деймін. Әкімшіліктен маман ашу керек. Бұл енді әкімшілік маман барлығы бар ғой, бірақ жоқ, ол мамандар әкімшілікте 4 маман бар, олар статпен отырады. Жаңа ветеринар ИСЖ-ны қолына алып, жаңа учетті жүргізіп, әлгі жаңағы мал сойылады дегенді, войны пункт дегенді, площадка дегенді аштық қой. Алаң, мал сойылу алаң. Мен салдым, өкіметтің талабын мен бірінші орындаймын айтқанда. Кооперативінде қолдадым, мал алаңын айтқанда салып тастадық. Бәрін орнатып. Иә, соған ауылда енді мынау Ақбастау ауылында бір ақ адам деп сойдырды ғой бір. Таза сойым керек, Астанаға апарамын деп бір адам 4 сүйірін ғана сойып алды. Бір адам келмейді. Төбелес шығарады. Ана ветраждардың мүмкіндігі жоқ оған. Олар өзі наемный ғой ветраждар, ана жаңағы немен жүргендер. Андай әрекеті жоқ. Лишь бы анау мемлекеттік тапсырысты орындаса болды. Міне мәселе. Содан кейін жаңағы передвойный жасалды ма, послевойный жасалу керек. Лимфоузл дейді, анау мынауын тексеріп, етті бәрін қарап тамырына тіріп. Содан кейін печат соғу керек, ветраж. Иә? Содан кейін участковой деген бар ауылда. Ол участковойларды қазір ауылға береді участковой дегенді. Мынау ішкі істер бәрі саясатқа көшіп алған. Ауылға участковой береді, участковой, бірақ олар дежурство ауданда жүреді. Ей, қайдасың десең, мен бүгін дежурство ауданда дейді. Міне. Анау штатты былай өздерінше нетеді ғой деймін. Сол ветеринар справканы жазылған справканың бұрышына анау верный деп па или міне тексерілген деп не соғы сонда рұқ болмайды.
Енді бұл ұрлықтың алдын алу 18 емес 180 пункт етсеңде ол шыққан сияқты ғой қазір деген. Бір жағынан енді мына кісінің айтып отырғанда дұрыс шығар. Ол мал ұрлығы, малды сіз асырап жатырсыз ба? Оған жаңағы GPS қою, оны бағу, далаға, ен далаға жібере салмай дегенде, оны қарап отыру керек дегенде мүмкін. Учет жоқ ауылда. Мен бір қосып айтайыншы. Жаңа ағамыз айтып өтті ғой. Жаңа малдар келді. Жаңа малдың учетін әрбір қазір цифрландыру жүріп жатыр ғой барлық салада. Біздің ветеринария саласында мысалы үшін төрт түлік деген жаңа мобильді қосымша шықты. Қазір Play Market-тен Android жаңа ұялы телефондарына төрт түлік деп жазып, соны енгізіп, әрбір малдың иесі өзінің малын жаңа жерден қарап отыра алады. Өз жерде малы қанша басы малы тұр, өз жерге қандай ветеринария шаралар жүргізілді, вакцина егілді ма, қан алынды ма, жаңа туберкулезге тексерілді ма, соның бәрін көріп, жүргізілмесе соны ветеринардан жаңа малдыргерінен талап ете алады. Сол арқылы жаңа мысалы артық малы болса, оны есептен шығара алады. Сатып алған малды жаңағы енгізуге сол арқылы енгізіп жаңағы өтінім беріп дәрігер арқылы соны жаңағы дерек қорға қоюға болады. Осындай мүмкіндіктер болып жатыр қазір. Содан кейін жаңағы ағамыз айтып өткендей жаңа айтып өттім ба алдындағы ветеринар санитариялық сараптау модулі пилоттық жобасы. Осы бойынша бізде әрбір жаңағы мал сою нысанында берілген анықтамада QR коды бар. QR код дейді. Осы QR кодты әрбір жаңағы немен ұялы телефонмен сканерлеп жаңа малдың қай жерде туылған, неше жаста, қандай іс-шаралар жүргізілді, соның барлығын жаңа цифрландырып тастаған қазір. Ал енді жаңа ағамыздың айтып отырғаны рас, маман жоқ, тапшы. Енді ол жаңағы келмейді, үйден жазып береді деген мәселесін енді оны тексеріп, қызметтік тексеріс жүргізетін нәрсе, сол үшін ол кісі өтінішін жазып бізге берсе, осындай осындай деп біз жаңағыны тексеріп жүргіземіз. Бұл кісінің айтқаны баяғы ескіше ғой, баяғыда сельсовет берді справканы. Ветврачын жақсы болсаң, любой уақытта справкасын алып жүре бересің. Алатын болсаң, анықтамасын. А былай жалпы әкімшілік жақтан қадағалау, тексеру жүргізе алмайды. Себебі жаңа анықтаманы ветврач беріп отыр, малдаргер. Жолдама құжат болып жаңа ветеринар анықтама есептеледі. Ал енді баяғыда жаңағы әкімшіліктен алып, сол анықтама дәл сол анықтамамен тексеретін полицияның бәрі. Жаңағы мал келеді ғой базарға, сол кезде жаңағы малдаргердің справкасымен қарайтын. Нәтижесін сараптамасыз. Әке бір басқа қосып қойды екеуін деді. Қоса кетуге бола ма? Осы жерде ең күрделі мәселе, қазір айтылып жатыр ғой бүкілі, осы форма номер 2 справка қазір берілетін да. 23 жылдан бастап қазір шаруаларға мемлекеттер кірісінен удовлетворение келіп жатыр. Штрафтар келіп жатыр. 2 миллионда, 1 миллионда салық комитетінен келіп жатыр. Личный подсобный хозяйство дейді ғой, қосалқы шаруашылықтар, анау жеке адамдар. Солардың бастарына қазір налогтар келіп жатыр. 23 жылдан бастап бүкіліне акиматқа каждый адам қанша справка алды ветврачтардан, өз ауылдық округынан. Соларына бүкіліне налог келіп жатыр. Сол мәселе қазір қиын болып тұр халыққа, ауылдың тұрғындарына. Ол ветврачына форма номер справка жарылған кезде пункт назначения жазылады ол жерде. Қандай машинамен алып кетті, қай жерге алып кеткені ғана. Приблизительный вес ғана жазып береді, ветврач біледі ғой енді малдың жасына байланысты жобамен қандай вес болатынын. Ол жерде сомасы ештемесі жазылмайды, қаншаға, қандай ақшаға сомаға тапсырылғанын. Олар стат управлениядан сол жақтан еттің бағасын алып отыр. Қара малдың бағасы шатаспасам 2600 деп тұр. Жылқы малдың бағасы 2900 деп тұр. Ондай түсіме кіріп шықса да ондай баға болып көрген жоқ бізде. Ондай бағамен ешкім өткізіп көрген жоқ. Көрдіңіз ба? Сол сумамен личный подсобный хозяйстволарға 10% пайданан 10% налог санап беріп отыр налоговый орган. Енді кім қандай режимде тұрған білмеймін ғой шаруалар. 0.5%пен бар, 3%пен бар доходтан сонымен бүкіліне налогтар келіп жатыр. 23 жылдан бастап келіп жатыр. Сол мәселе қазір күрделі болып тұр адамдарға, көрдіңіз бе? Сол мәселені шешу керек болып тұр қазір. Енді ол ана жолы атамекенде 3 қазан күні жиналыс болды. Мына фермалар төрағасының Игорь Васильевич Жібек бар. Сол кісінің бастауымен круглый стол болды, сонда қатыстым мен, отырдым. Енді көрдіңіз бе, енді мына жерде ешкім ешқандай орган ешкім жауап бермейді. Өзіне жауапкершілік алғысы келмейді.
Zoom менде отырды, ДГД-де отырды, стат управлениеде, управление сельхозяйствода болды, ветеринария саласынан да болды бүкілі. Ішкім айталмайды. Айтады, бізде заңда бар, 341 статья дейді, 341 статья. Соған жүгініп отырмыз дейді. Енді ол статья 15-ші жылы, 14-ші жылы, 20-ші жылдар қайда қалды? Жарайды, бір жылдары бір моратория болды, да? Моратория кезінде жарайды, ол налог ешкімге салынған жоқ. Енді осы 20-ші жылдан бастап сол статьяны қолданып отыр. Енді сол мәселе қазір. Сонда бұл жасалып жатқан жаңалықтарымыздың әлі де шикі жақтары жеткілікті дейсіздер. Оны жетілдіру үшін мысалы сіздер қандай да бір өздеріңіздің ұсыныстарыңызды ортаға салып жатырсыздар ма? Жоқ әлде? Енді салып жатырмыз, енді оны жазып жатырмыз да, айтып жатырмыз да, енді айқай жамызды шығарып бүкіліне. Енді қараңызшы, ауылдағы адам малын не үшін сояды? Сіз жауап бересіз? Сату үшін оны мысалға ақша қылып, ары қарай мысалы өсіру үшін не болса, өзің қажет. Жем шөбін алу үшін, көмірін алу үшін қысқаға азығын дайындау керек. Өзі балаларына тамағын алып беру үшін. Несесін төлейді жаңағы? Несе алғандардың несесін төлейді тағы да. Енді көрдіңіз бе, оны қалай олар 100% табыс көзі деп есептейді? Мен соны түсінбеймін. Өйткені малға баққан уақыты бар. Берген жем шөбі бар. Оны жеткізді, өсірді. Ол еңбегін салды ғой олға, ол малға. А оны таза пайда деп санап отыр, көрдіңіз бе? Комитет айтады. Сіздер шаруашылықтар айтыңыздар дейді, бәрі расходтарын өздерін көрсетіп отырсын дейді. Жаңағы жеміс шөбін алды ма, квитанциясы қайда? Сіз жанармай құйды ма, квитанциясы қайда? Сонымен дәлелдеу керек дейді налогы келіп. Мысалы 2 миллион, 3 миллионға мен мал өткіздім, 2 миллионға шығын жасадым. 1 миллион доход, сол 1 миллионға налог салыну керек. Сөйтіп олар айтып отыр. Оны қазір шаруашылықтар біле қоймайды оны. Түгел ақшаны квитанция алмайды, түк алмайды, әйтеуір тіреде ақша төлей салады да кетеді. Жоқ, шаруашылықтар біз аламыз. Жоқ, жаңағы личный подсобное хозяйство дейді, жеке адамдар. Соларды жинау керек қой, бәрін. Енді сіз барғанда квитанция, касса бүкіл жерден чек сұрап отыру керексіз. Ауылда қайдағы чек ол? Иә, сол. Ауылдағы жерде емес, даже осы қазір малды апарып өткізсең де чек бермейді ғой. Yeah. Әрине бір үлкен мәселе бар, бір айта кетерім, неден бастайын, жаңа мен бауырым айтып отыр ғой, ветеринарная справкада. Ветеринарная справкада өзім бір несі бар, для реализации ма, для собственных нужд деген бар ма. Убой деп кетеді ол жерде. Убой для реализации деп жазылады ол жерде еще. Оны айтайын деп отырған ол емес, қазіргі енді айтайын деп отырған негізі заң бәріне ортақ болу керек. Заң ортақ болса, сол жерде тәртіп болады. Сол кезде ұрлық та болмайды, делдірдер де болмайды. Ол жеке қосалқы шаруашылық болса да, шаруа қожалықтар болса да, ЛПХ дейміз ғой жаңағы. Соның бәріне дамуына өз эффект береді. Негізі ең басты тәртіп болу керек. Ол жаңа бауырым айтып отыр, неге 15-те, 14-те мораторий болды. Ол бюджетный кодексте тұр ма ол статья? Ол статья жұмыс істеу керек. Ол статья жұмыс істейді. Хотим мы этого или не хотим? Одан кейін енді мысалға бұл кісілер өсіріп жатыр. Мен айтайын, өсіріп жатқанда өсіріп жатыр деген ол бірақ бағыт. Ол тәртіп болғаннан кейін әр адам, мысалы жаңа әріптесім айтты, мен мысалы ауылға барамын да, любой жерге кіремін деп сұраймын, мынау сен мен мал өсіріп жатырмын десең, сен осының калькуляциясын білесің ба? Калькуляция деген болады, дұрыс па? Иә. Бір малға қанша шөп кетеді күніне? Сұраймын, қанша шөп кетеді? Білмейді. Қалай білмейсің сен? Сен сол бір күндік малдың жеген азығын сен 30 күнге көбейтуің керек та, 30 күнде сен қанша расход? Мүмкін саған бұл тиімсіз шығар бұл малды ұстауға. Сенің бергенің алғаннан көп шығар. Сен соны неге есептемейсің? Бұл нарық болғаннан кейін. Оған қаражат салып отырғаннан кейін бір пайда көрем дегеннен кейін ол міндетті түрде ол жерде әр малға калькуляция болу керек. Бұл салық комитетінде енді күнімен сөйлесіп отырмыз. Бұл проблеманы бізде ортасында жүрміз. Диалогқа салық комитеті дайын. Ол кісілер айтады, міне маған айтып беріңдерші, жаңа әріптесім айтқандай калькуляция 2 миллион ба, соның 2 миллионы қанша расход, соны есептеп беріңдер. Қанша бұған жұмсадың? Шөп бердің, қанша жем бердің, қанша бұны бағу үшін, қанша ақша төледің бақташыға. Соның бәрін өкімет алып тастамаймын деп отырған жоқ, алып тастайды ғой. Соның қалғаны 15% ба, 10% ба,
ol senin көрген пайдаңы, соны сен өкметке салық төлеуің керек. Демек сонда, бұл, демек сонда біз жаңағы ауылда тек қана мал өсіру ғана емес, сонымен қатар қаржылық сауаттылығын да оңдап арттыруымыз керек. Міндетті түрде. Бұл керек, ауылдың адамы. Міндетті түрде. Олсыз, ол құмға су құйғандай болады. Көрдіңіз бе, бір жақты болады. Бізде проблема неден? Мен жаңа бауырым айтып отыр. Ізбіт, оңай болады деп ешкім айтқан жоқ. Бізде ол оңай болады, СПК құрып, ертең бәрі бір сәтте, бір жылда жақсы өмір сүріп кетеміз деп, оны ешкім ондай уәде берген жоқ. Оның бәрі күнделікті қан мен тер. Көрдіңіз бе, сол арқылы ғана біз 5-6 жыл, 5 жылда бола ма, 10 жылда бола ма, біз дұрыс нәтижеге жетуіміз керек, біздің көзқарасымыз солай. Міне қазір СПК дейміз, жаңа дұрыс айтты. Біз айтамыз, СПК құрасың ба, сен одан өнімді жақсы алуың керек. А өнімді қалай сен жақсы аласың? Сен только асылды мал, асыл тұқымды малдан аласың өнімді жақсы. Ол алған өнімді әрі қарай қалай қайда жіберу керек? Соның бәрін біне бізде жылдың басында облыс әкімінің қатысуымен үлкен бір жиналыс болды. Сол кезде облыс әкім тапсырма берді. Мынау бағаны тұрақтандыру біріншіден, екіншіден мынау ауылдың мал өсіріп отырған жеке қосалқы шаруашылық болсын, жаңа мынау организованный хозяйство болсын, иә, шаруа қожалықтар болсын. Ол өсіріп отқан өнімін, оның дұрыс пайдасын көру үшін не істеу керек? Сонда облыс әкімі тапсырма беріп, қазір сол тапсырманың аясында Қарағанды облысында Қарағанды қаласын 3 секторға бөлдік. 3 секторында жаңағы 200 квадрат, 100 квадраттан павильон салынып отыр қазір. Бірінші павильон осы октябрьдің аяғында салынып бітеді Юго-Востокта. Ол нені ойлайды? Ол жаңағы павильон заманауи, дұрыс павильон, ішінде бүкіл құралдарымен, суымен, холодильниктермен, мұздатқыштармен, ет салат, ет ілетін вешаласымен, бөлмесімен, в общем, бәрі ойластырылған. Соны мысалы Қарқаралы ауданы бола ма, біреуіне балансқа беріп, сол Қарқаралы ауданының кестеге сәйкес шаруашылықтары келіп, өз өнімдерін ешқандай салық төлемей, орынға төлемей, тегін орын алып, сол жерде өз өнімдерін сатып кетеді. Делдарсыз. Ол әрине сату деген бәріміз де келіп сатып кету. Сатудың өзі де талант. Оған да дар керек. Кім көрінген адам барып оны сатып, саудада жүре алмайды, сата алмайды. Сондықтан біз айтатынбыз, шаруашылықтар мына бірігетін болса, СПК құрылатын болса, сол СПК-ның ішінен бір СПК мал өсірумен айналысатын болса, бір СПК сол өнімді алып Қарағанды қаласының орталықта сатуға бағытталатын болу керек. Біздің биылғы бағытымыз солай, сонымен бірге әрине түсеміз, біз түсінеміз. Қазір бізде қой шаруашылығы деген мүлдем уже 1-2 жылда жоққа айналады. Неліктен? Өйткені қазір көп басым бөлігі жылқы малға көшіп кетті. Жылқы малға күтім керек жоқ, оған жемшөп дайындап керек жоқ. Жылқы мал өзі азығын өзі тауып жейді деп, біздің енді ата-бабамыздан келе жатқан не ғой енді мал ғой. Сол өзі малын азығын өзі тауып алады деп біздің адамдар соған сеніп алған. Көрдіңіз ба? Сондықтан биылдан бастап біз инвестициялық жобасының аясында Абай ауданында кеше ғана ірі ет өндіру кәсіпорнының құрылысы басталды. Қашан аяқталады? Бұл құрылыс келесі 25 жылдың күз айында уже іске қосылады деп инвестиция жобаның аясында іске қосылады. Бұның бірінші бағыты бұл араб еліне экспорттау қой етін. Мен енді қазір облыста бойынша айтып жүрмін, жігіттер қой шаруашылығын бізге дамытуымыз керек, қоймен айналысуымыз керек. Неге десеңіз, осында Қарағанды облысында былтыр арабтар келіп кетті, біз Нұра ауданына апарып көрсеттік. Біз, өздеріңіз ойлаңыздаршы, біз араб елінің бір жұмалық сұранысын қамтамасыз етіп бере алмадық Қарағанды облысы. Етпен. Оны сұмдық қой, масқара. Араб елінің 400 тонна етті біз олар жұмасына 200 тонна ет алуға дайын. Біз сол 200 тонна етті Қарағанды облысына шығарып бере алмадық. Жоқ өйткені. Ал ол оның есесіне жылқы етін бере аламыз. Жылқы етін Қазақтан басқа ешкімге керек жоқ. Арабтар жылқы етін жемейді. Қытай жылқы етін жемейді.
Özbekler olarak kere yok. Kırgızın özünün jılkısı jeted. Sonda biz jılkını kim için sıra otırmız? Şimdi ben de onu kayda ötkizemiz. Ne istiyemiz ol kazır jılkının? Sonduktan bunun bəri endi janağı ауылдың kuldırlağanı koy. Jumıs deyken adam yok, anau yok, mınau yok da her türlü sebeplermen biz janağı koy şarlaşığını kurtup atırmız. Endi kazır ірі қара малын енді ептеп-ептеп мынау сүт тауарлық ферма дейміз, репродукторлар дейміз, сонымен көтеріп келе жатырмыз. Ептеп-епті жай-жайдан. Қазір бізде ірі мына Нұра ауданында 1100 басқа арналған сүт тауарлық фермалы заманауи осы 1-ші қарашада іске қосылады деп күтіп отырмыз. Бірінші біздің бірінші проект Қарағанды облысында келесі жылға мынау осы солтүстік Қазақстан облысының пилоттық аясында, бағдарламасының аясында біз Қарағанды облысында тағы да 3 сүт тауарлық ферма саламыз деген жоспарымыз бар. Сонымен қоса, мына ірі қара малын қазір осы салынып атқан ет өндіру кәсіпорны ары қарай Өзбекстанға және де мына араб еліне сиыр етінде шығаруға мүмкіншілік бар. Оны бұл кәсіпорынның лицензиясы бар, сол арабтармен жұмыс істеуге. Сондықтан мен келешекте айтамын, я әрине ол 1-2 жылда жақсы болып кетпейді ол. Біз оған қазір талап қойдық. Міне саласың, осы Ақтоғай шет Қарқаралы ауданына скотовоз бұрынғы заготовительный заготской цехті ауылдардан жүріп, аралап жүріп, малды жинайсың деп сондай талап қойдық оған. Ақшаны берместен алдында. Көрдіңіз бе? Бизнес планға бәріне. Өйткені біз түсінеміз, ол ауылдан бір 5-6 қойын Қарағандыға алып кетіп оған тиімсіз оған. Оны жол жек қойды оның ақшасын. Сонымен қоса бізде мынау екінші кәсіпорнымыз бар Қарағанды қаласында. Олда қытайлық инвестор қазір кіріп атыр. Тер өндеуге оборудование қазір уже мен Алматыда тұр дейді. Осы 1-2 айдың ішінде әкеліп осы Қарағанды қаласына орнатамын деп отыр. Тер өндейтін оборудование және де ол да өзінің қазір Қытаймен келісім шарт жасап жұмыс жасап жатыр етті Қытайға шығаруға. Әрине, біз Қытай мемлекетіне. Жоқ, қай малдың етін? Ірі қарасында қой малында. Енді ол ірі қарасында қазір вет инспекция айтып кетеді. Әрине, бізде бір шектеу бар дедік. Иә, аусыл ауруына қарасты бір шектеуі бар. Енді ол шектеуді енді өмір бойы тұра бермейді деп ойлаймыз. Енді 1-2 жылда алынатын шығар. Соған біз дайын болуымыз керек. Өзі малымызды, мына шикізатымызды өсіруге, өндіруге дайындалуымыз керек. Сонан енді көп сөйлеп кетпейін. Мен СПК туралы айтайын. Биыл біз мынау 60 СПК құрдық дедік. Біз оларға нақты талап қойып отырмыз. Міне малға несие алатын болсаң, тек қана асыл тұқымды плем репродуктордан аласың. Бізде Қарқаралыда бар, Ақтоғайда бар, шетте бар племя репродукторлар, ол асыл тұқымды малды, мына бауырым сияқты асыл тұқымды малды өсіретін хозяйстволар, шаруашылықтар. Неге десеңіз, бізде Қарағанды облысында 500 мыңға жуық ірі қара мал бар. Оның ішінде енді анализға қарап отсақ, асыл тұқымды малының 8% үлесі бар. Көрдіңіз, ол не деген? Қалған мысалы 82%-дан біз қандай өнім алып отырмыз қазір. Ол өніммен біз нарықта ары қарай ешкіммен күресе алмаймыз. Көрдіңіз бе? Ол біріншіден мынау өнім алып келіп, мына өзбектердің өздері де мысалы келеді бізге. Келеді де бұқашықтарға қарайды да, оның сапасы болмаса алмайды ғой ол. Ол бәрін жаппай кетіп жатқан жоқ, ол тек қана жақсысын алуға тырысады да. Ал біздің мақсат бізде бәрі жақсы болу керек. Ал енді осы мәселеге қатысты шаруа қожалықтары иелері, сіздерде қандай жаңа наразылықтарыңыз болсын, мәселелеріңіз, сұрақтарыңыз бар? Енді асыл тұқымды мал ұстап отырмыз ғой. Мен бірінші мәселе оның кормовой базасын реттеу керек. Мемлекет тарапынан мынау қазір шабындық жерлерді көп жылдық егінде шөптер егуге соған субсидиялар ма или бір квоталар бөлінсе ма деген. Сонда өйткені шабындық мәселесі тоже қиын. Биыл жарайды, шөп жақсы шықты. Но енді шөп жақсы шыққанмен мен сіздерге айтайын, шөптің құнары жоқ. Биыл жылқы малы арықтау. Міне қарап отырмыз ғой, мал бағып жүрміз. Жабағыларды, нелерді қарап жүрміз, кішкене арықтау. Өйткені
Шөптің құнары болған жоқ бұл. Көбі көп, массасы көп, а құнары жоқ, сулы шөп болды. Көрдіңіз ба? Ана жыл құрғақшылық болды бізде. Жылқы малы өте семіз болды. Екі ел қазыдан берді жабағыларымыз. А бұл кішкене сулы болғаннан кейін кішкене шөптің де құнары да төмендеп кетті. Оно егін сияқты ғой. Жаңбыр болса клейковинасы жақсы болады. Жаңбыр болса көп болса да клейковинасы төмен болады. Әрине, мынау ылғалдың көптігі де өз кері әсерін тигізеді. Онымен келісемін. Тепе-теңдік болу керек қой енді бәрі. Иә, енді бауырым айтып отырғанда бізде қазір қармалы база дейді дұрыс. Бірақ многолетний көп жылдық шөптермен мысалы біз былтыр 50 миллион теңге бөлінді облыстық бюджеттен. Біз Қарқаралы ауданына екі село округіне Мәди мен Анталыда мынау деградация дейміз, көп жылдық шөпті қайта қалпына келтіру жұмыстарды жүргіздік. Ектік оларды. Ол бірақ шаруашылықтардың жерін емес, ол мынау халықтың жеріне, халықтың малына жайылатын жерге ектік. 1019 гектарға. Биыл бізге 150 келесі жылға бізге 150 миллион теңге бөлініп отыр. Енді қазір облыс әкімі өте ауыл шаруашылығы қатты қолдайды. Тағы да 500-ге дейін көтерем деп отыр. Біз Қарқаралы шет ауданына осы деградация дейді, мынау көп жылдық шөптерді қайта егуге сол жұмыс жасаймыз. Құдай берсе. Енді мынау шаруашылықтарға келетін болсақ, ол субсидия бізде бар. Бұрыннан бар ол субсидия, бірақ оның берілетін субсидия мынау жердің көлемі аз болып тұр. Біз былтырдан бері ауыл шаруашылық министрлігіне осы ұсыныстарымызды беріп, оны 50%-ға дейін көтеруге қазір сұраныс жасап отырмыз. Сонымен қоса мынау тұқымды көп жылдық шөптің тұқымдарын субсидиялауды. Екінші мәселе бұл жаңа көп жылдық шөптің асыл тұқымды болсын, бордақы болсын, онымен алысқа бармайды. Бұл жерде ең бастысы мынау суармалы жерлерді қалпына келтіру. Немесе жаңа суармалы жерлерді енгізу. Сол үшін осы 2,5%-дық несие соған арналған. Бізге осы жылға осы суармалы жерлерді қайта қалпына келтіру бойынша 12 проект іске асып жатыр Қарағанды облысында. Бұл дегеніміз биыл біз 4,5 мың гектарды суармалы жерлерді қайта айналымға енгіздік. Жалпы облыс бойынша 80 мың гектар суармалы жер бар. Ол қазір пайдаланып отырған 30 мың ғана гектар. Биыл біздің индикаторымыз 35 мыңға дейін көтерілді. Келесі жылға бізде жоспарымызға 6 мың гектар суармалы жерді қайта айналымға енгізу сол жоспары тұр. Жылдан жылға біз ол жаңа үлесін үлкейте береміз. Осы арзан несиеге несие арқылы. Биыл 83 миллион бөлдік. Жаңағындай осы айтқандай вагончик загоны бар, солнечный панели бар, скважинасы бар, астауы бар. Көп жұмыс жасап отырмыз. Кейінгі 2 жылда жылқының басы тым көп болып кетті. Жын дұрыс айтып отырсыз. Өндейтін қазір жылқыны өндейтін кәсіпорындар бізде жоқ деп айтуға болады. Бізде облыс бойынша 18 миллион гектар жайылымдық жер бар. Қазіргі таңда сол 9 миллион гектары бұл шаруашылықтардың иелігінде. Жайылымдарымыз жеткілікті ме біздің облысымыздағы жаңағы мал шаруашылығын дамытып отырған? Қараңыздар, бізде облыс бойынша 18 миллион гектар жайылымдық жер бар. Қазіргі таңда сол 9 миллион гектары бұл шаруашылықтардың несінде? Иелігінде. Бұл жерде қалай, бұны расын айта кету керек, бұл жерде пайдаланбай жатқан жерлер де көп. Осыдан бастау керек жұмысты. Қазір ол жұмыс Қарағанды облысында қайтарылып жатырсыздар. Қайтарылып жатыр. Бұл жаңағы жер комитеті және де жер басқармасы бұл сұрақпен айналысады. Мен өзім осы Абай ауданында әкімнің орынбасары болып істеп отырғанда біз 19 жылы бір жылдың ішінде 19 мың гектар жер қайтарғанбыз үкіметке. Өкінішке орай көбіне ол жайылым болсын, егістік жер болсын, бізде әлі пайдаланбай жатқан жерлер көп. Соларды қайтадан өкіметке қайтарып, қайта айналымға енгізу керек. Ол енді ол долгосрочный проект дейміз, бірақ қазіргі таңда аудандарда өздері де айта кетер, меморандум арқылы шаруа қожалықтарының
малдары кейбирлеринде аз болот. Мисалы, бурунда земельный кодексте нагрузка 20% деген болгон. Мисалы, 1000 гектар болса 20%. Биздин усунуштарыбызды аркылуу болсо министрлікке берип, биз ол пайызды каз 50%га дейин көтөрүлдү. Солай го жетти. 50% onun malı bolu керек. Өйткөн ол ишкандай да аржа даму жок, ол 20%га дейин жеткизип коёт да 5-6 000 гектарды ұстап отыра берет. Көрдіңіз бе? Енді бұл бағытта жұмыс қазір жасалып отыр. Қайтарылған жерлер қайта айналымға беріледі. Енді қазір енді аудандар өздері нақты айтып кетсін, қандай жұмыстарын атқарып жатқан, қалай қамтамасыз етіп жатқандарын. Мен бір екі ауыз сөз қосып жіберейін. Жаңағы жайын тапшылығы деп атсыз ғой, жалпы ол жайын тапшылығы деген мен адами фактор деп айтсам болады. Өйткені адамның өз шығарып отырған жайын тапшылығы. Өйткені біз енді Қарқалы ауданында 23 селолық округ бар, бір қала, бір кент бар. Жалпы 3,5 миллион гектар жеріміз бар. Оның жаңағы 2 миллион гектар көлемінде шаруашылықтарға берілген. 500-600 мың гектарда қазір мемлекеттік қорда бос жерлер. Енді біз ауылдарды аралаған кезде бір ауыл мен екі ауылдың арасы 20-30 шақырым сондай. Енді дала жолымен жүреміз. Сонда қараймыз. Анау бір бұрышта бір бүйір жылқы, мынау бір бұрышта бір бүйір жылқы. Бәленбай 5-6 мың гектар жер. Қалай мал сыймай жатыр, қалай айтады? Жер жоқ, жер жетпейді деп деген сияқты. Сондықтан ол енді өзіміздің шығарып отырған мәселе деп ойлаймын. Шын өзіміз болған соң бір жер алып қауымыз керек, жер керек, жер керек деген сияқты. Жалпы бізде аудан бойынша ондай қатты қиындық, жаңа жайылым жетіспеушілік жоқ, бірақ дегенмен де жаңағы елді мекендер, ауыл тұрғындарының арасында ондай жаңа келіспеушіліктер шығып қалады. Бірақ енді біз оған жаңағы бюджет арқылы да көмектесіп отырмыз. Былтыр жылдан бастап біздің ауданда енді жайлау деген пилоттық жоба іске қосылды. Біз екі ауылды таңдадық, жаңа пилоттық жобаға Егіндібұлақ және Нүркен Әбдіров ауылдық округі. Егіндібұлақ бұрынғы аудан орталығы, қазір ауылдық округ. Бүгінгі 2400 гектар ғана жері бар ол ненің. Оның ішінде жайылымы 1600 гектар. Ал қаншама халық тұрады, қаншама мал ұстайды. Сондықтан жаңағы жайлау бағдарламасы арқылы біз жаңағы Егіндібұлақ ауылдық округіне былтырғы жылы бюджеттен қаражат бөлдік. Жаңағы қандай көмек не істейсіздер сонда? Оны қазір мен түсіндіріп айтамын. Ол жаңағы ауылдың әкімі арқылы, әкімшілік арқылы жаңағы жайылым жетіспеушілігіне байланысты көрші ауылдардан жаңағы жер береміз. Сол ауылдың халықтың малын бағуға. Сол жерге ұйымдастырып малды бойдақ, әсіресе бойдақ малды ұйымдастырып ауыл әкімшілігі әкетеді. Сол үшін бюджеттен қаражат шығарып жаңағы малға майтын шарбақ, загон дейміз, жаңағы астауларына алуға, жаңағы суаруға, құдық қаздыруға, мысалы насос сорғы дейді, сондай алуға бюджеттен былтыр екі ауылға 10 миллион ақша бөлінді. Қаражаттарын жаңағындай тендер арқылы енді ойнатылып, жаңағы керек жарақтарын алды. Биылғы жыл жаңағы екі ауылға қосымша тағы 3,5 миллион теңге, 7 миллион ақша берді. Вагон сатып алуға. Ол кісілер жаңағы малдың бағын ұйымдастырады да, жаңағы көрші ауылдың жерін апарып, сол малды баққызады. Осындай аудандық бюджеттен осындай қаражат шығарып, жаңағы именно нақты жаңағы жайылым жетіспей тұрған ауылдарға осындай көмек. Келесі жылда бұл бағдарлама іске асады, жалғасын табады. Мен мысалы екі сиыр ұстасам, менің қасымда 100 сиыр ұстап, ауылдың басында. Бұл ауылдың жаңағы халыққа бөлінген жерге өте керемет нагрузка. Бұрын бұл ветеринар саласында да, санпинді де өзінің ережелерінде норма бар. Сен пәленше бастан егер де асатын болсаң, сен шаруа қожалығы ашық, уже сыртқа кетуің керек. Жоқ. Басқа да мәселе бар. Шаруа қожалық ауылдың басында шоғырланған, өз жерін сыртта 5-6 мың гектар жері бар. О жерде жаңағы шөбін ғана сатады. Бірақ малды ауылдың басында ұстайды. Ондай фактілерде де бар. Ол сондай мен енді үнемі жұмыс жасалып, қазір мынау тексеріс жұмыстары дейміз, мынау жер комитеті арқылы сол жұмыстар атқарылып жатыр қазір. Осы жаңа әртіс айтқандай, біздің Бұқар жоқ ауданында да осылай көп сұрақтар болды. Білетін шығарсыздар, алтын жылдар осы талай ауылдар шулап, жан жаққа шығып, жер жоқ, жайылатын жер, малғы жоқ, жер жоқ деп
Sonra süraktır boğandan giyin olsa 23'ten bastap jayırım jana bağdırlamasını aşıp hükümetine akşı bölüp 13 yıldım ekenge 13 okurukka oja sonda bir barlamı yigerip sol köp şarban şiştik 23 yılı 94 milyon böldük bir yıl 83 milyon böldük janağınday ısı айтқандай вагончик загоны бар, солнечный панели бар, скважинасы бар, астауы бар. Көп жұмыс жасап отырмыз. Қазірден бастап уже шаруа жана халық риза боп көп білдіріп отыр жағдайды. Айтып отыр, рахмет деп отыр. Биылда да келесі жылда жалғастырамыз. Талайдан сұрақтар бар енді, оны барабар көреміз. Бұл жерде енді қараңыз, жаңа сіз де айтып өттіңіз ғой, бір мысалға бір адамда, бір отбасында екі сиыр бар, ананың 100 сиыры бар, көршісінің дегендей. Сонда қандай да бір мысалға шарттар бар ма? Жаңағы көрші ауылдың жайылымына жаңа малын алып баруға, мысалға сізде кем дегенде 10 сиырыңыз болу керек. Егер 10 сиырдан аз болса, сіздің малыңызды ол жаққа алып бармаймыз дегендей мысалға. Себебі мына ауылдың маңайындағы жайылымға сіздің сиырыңыздың саны жеткілікті дейін, сізге ол жер жеткілікті дейін. Мысалы, сондай бір өздерінің бір қандай да бір шарттары не болмаса, белгілі бір осындай талаптар бойынша ғана жібереміз деп жоқ әлде. Ол мәселені әкімшілік осы көктем айында үлкен жиналыс өткізіп, жергілікті атқару келісіп отырып, сондай өзі бағытпен қажа кімнің бала бағылады деп шешу керек. Мысалы, осы көшінің малы мына жаққа барады, 2000 гектар жері беріледі, мына жақтікі мына жаққа барады деп сол жерде бағанды бекітеді, бағатын малын. Бірақ жаңа айтқандай, осы ауылдар отырып көп шаруа жоқтыр, кәжіптер. Сол ауылда отырып жаңа үлкен қора салып алып 100 бас, 200 бас ұстайды. Сосын кейін солғы елдің малымен бірге жағаласып бағады. Сол шаруаны көп арасында шешу керек. Енді болашақта қазір көпшін сыртқа шығартып отырмыз. Енді ары қарай көре жатамыз қалай болатынын. Ең жаңа сіздер айтып отырсыздар, көмек көрсетіп отырмыз жаңағы ауылдың малына, мысалы сіз жаңа айттыңыз ғой, малдың бәрін жинап көрші ауылдың жайылымына апарамыз деп. Ол жерде кім бағады оны, кім қарайды оған? Өздері келсе ме жаңағы? Енді ол жерде енді сырттан ешкімге бағыт бермейді ғой. Сол жерде ауылдың әкімшілігі бар, ауылдың қауымдастық бар. Бәрі жиналып ақылдасып шешу керек. Енді жаңағындай көмек жасағаннан кейін енді малды біреу бағып берсін деген болмайды ғой. Бақташ шығару керек. Жаңағы бүкіл алған нәрсені бір адам қабылдап ие болу керек ол жерде. Ертең оны қарамаса ұрланады, жырланады ғой. Сосын мынау тағы да мен айтайын дегенім, мынау жайылымдар туралы заң бар, соған байланысты әрбір ауылдарда, аудандарда жайылымды басқару және басқару жоспарлары бекітіледі. Бұрынғы осы уақытқа дейін 2 жылға дейін бекітілген. Биыл жылдан бастап заңға өзгерсе, мен 5 жылға дейін бекітеді. Ол жерде қалай? Біз осы уақытқа дейін өзіміз ол жаңа жоспарды істеп, әрбір ауылдық округ, оның ішінде бөлімшелер бұрынғы, солар бойынша картасымен бәрімен бөлініп істеніп, мен биылғы 2024-те осы арнайы мамандарды жаңағы бюджеттен арнайы ақша қаражат сұратып алып, мамандарға істеттік. Жаңа жоспарды 2 жылға істеп берді бізге. Онда қалай? Малды мысалы үшін бойдақ ауылдың халқына істелінген, ауылдың тұрғын малына есептеліп, міне мынау манша малың бар, мынау малды сен бір ай мына жаққа бағасың, одан кейін жайын тоздырмау үшін мына жаққа бағасың, бәрін бөліп бөліп берген 400 мың ғой. Сол ауылдың әкімдерінің нағыз бірінші жоспары сол болу керек. Жаңа малды қайда бағамыз дейсіздер ғой. Қазір қалай малды аламыз да шаш береді жан жаққа, біреудің малы былай шығады, біреудің малы, одан қайдан жайын болады? Сондықтан ол тозады. Қазір мал аузымен бір жейді, тұяғымен екі жейді дейді ғой. Ана тұяғы түскен жерден ертең шөп шықпайды. Сондықтан сол жоспармен жұмыс жасау керек ауылдың нелер. Ауылдың әкімшілігі бар, қауымдастығы бар, жаңағындай малдың бағын дұрыс ұйымдастырып, бақташысын белгілеу керек. Бұл енді жаңағы әркімнің өз қолында дейсіз ғой. Әркімнің өзінің міндеті және жауапкершілігі. Енді тағы бір сұрағым, ол жаңағы бағанадан айтып жатырмыз, жем шөбі деп жатырмыз, жайылымы деп жатырмыз, мал санын, мал басын көбейту деп жатырмыз. Олардың бәрін жаңа сіз шет жағасын айтып кеттіңіз ғой, өңдеу. Біздің осы облысымызда өсіріп жатқан малымызды қайда өткізіп жатырмыз,
оларды қай жерде өңдеп жатырмыз. Және де қандай да бір жаңа шаруа қожалықтарында фермерлерде қиындықтар бар ма бұл мәселеге қатысты? Сіз енді жаңа айтып өттіңіз, жылқыны өзіміз осы қазақ жылқыны не қасқыр жейді, не қазақ өзі жейді дегендей, біз мысалға оны өзіміз ғана жеп жатырмыз, экспорттап жатқан жоқпыз енді басым бөлігі, иә? Оны қалай өңдеп жатырмыз, не істеп жатырмыз? Басқа да мал, дірі қара мал, жаңағы қой дегенде болса болмаса айтып өттіңіз, ол экспортқа шығаруға қауқарымыз жетпей жатыр деп. Қалай өңдеп жатырмыз, жаңағы немесе өткізіп жатырмыз? Ол енді тек қана малдың басын көбейту ғана емес қой ол мәселе. Бұрынғыдай мысалға бай болам, 5000-10000 бас жылқы ұстап отырмын дегендей. Бұл қазір ол нарық заманы болғаннан кейін оның мақсаты өткізу, пайдаға жарату және коммерциализациялау дейміз ғой. Жылқы малы туралы айтайын, енді арқаның жылқы еті біздің Қазақстанда басқа өңірдің етін, жылқының етінен ерекше өзі. Иә, келісемін. Бұрында үлкендер айтушы еді, қай жердің еті тәтті деп, қай малдың еті, қай жылқы малдың еті тәтті дегенде бір атамыз айтып еді. Изен деген шөпті жеген жылқының еті тәтті болады деп. Енді бізде енді ерекше шөптеріміз де бар. Мысалына палың дейміз де, жусан. Бізде ғана өседі ол арқада. Солардың арқасында біздің еттің өзі ерекше бір дәмі бар. Әрине ол арқаның еті, жылқының еті басқа облыстарға да көп шығарылады. Алматыға да неге оңтүстік жаққа қарай көп болады. Және де өзіміздің ішкі нарығымызды да жылқы еті, бірақ кейінгі 2 жылда жылқының басы тым көп болып кетті. Жаңа дұрыс айтып отырсыз. Өңдейтін қазір жылқыны енді өңдейтін кәсіпорындар бізде жоқ деп айтуға болады. Мына шет ауданында мысалы аудандарда шаруашылықтар өз қаражатына тырмысып, өз бір кішкентай бір өңдейтін цехтерін ашып отыр. Мына Ақтоғай ауданын алатын болса, Сақ-НС деген былтыр мына біздің аманат бағдарламасымен несие алған СПК, мынау Тау деген шаруа қожалығы бар шет ауданында мысалы, вакуумировать басқа қазақстан енді нарықта қазір қандай сұраныс бар, соны істеуге тырысады біздің шаруашылықтар, көрдіңіз бе? Дегенмен жылқы мал өте көп, тағы да қайталап айтайын. Бұның өнімі де мысалы күз келгенде жақсы, біз мына 12 қазаннан бастап жылда өткізетін ауыл береке жәрмеңкесі өзі бастамасын алды. Жылда енді желтоқсан айына дейін облысымызда жаңа жұма сайын жәрмеңке өткіземіз ғой. Сол жәрмеңкелерде көп өтеді мысалы жылқының еті. Астанаға міне осы суббота күні Астанада жәрмеңке өткіземіз Қарағанды облысының. Енді осы біздің жылқы осы Қазақстанның ішінде ғана қазір. Сыртқа көп шығып жатқан жоқ па? Сыртқа көп шығып жатқан жоқ. Өкінішке орай енді айтып отырмын ғой, біз жылқы еті негізі қазақ қана жақсы көреді. Бұл сырт жақтан ондай қатты сұраныс жоқ. Сондықтан біздің мынау стратегиямызда сол қазір 3-4 жылда қайтадан қой шаруашылығын дамыту. Қой шаруашылығымен мынау бізде сүт алатын болсақ, біз ішкі нарықты 40%-ға қамтамасыз етіп отырмыз. Қарағанды облысын сүтпен, сапалы сүтпен. Сондықтан бізде қазір мынау бағытты сүт тауарлық фермалар. Жаңа мына бауырым айтқандай, карма производство дейді. Карма производство деген мынау жонышқа дейміз, суданка дейміз, белковый бізге карма мал азығы керек. Ол тек қана мына суармалы жерлерде қол жеткіземіз біз оған. Ол енді ол мынандай жабайы жусандар өседі дейді, бірақ енді ол өскенше ол тосып отырмайды ғой шаруашылықтар, мысалы мал да тосып отырмайды мысалы. Сондықтан бізде Қарқаралдан биыл өзі 30 жылда бірінші рет біз биыл бір проектін енгіздік, суармалы жерді қайта айналымға енгізу. Мына атамекен шаруа қожалығы деген 3 күн болды, қазір 283 миллион теңге ақша несиелендіріп 290 гектар суармалы жер Нұркен ауылында суармалы жерді қайта айналымға өткізеді. Ол тек қана өзі ол шаруашылық сүт тауар фермасы бар. Сементал сиырлар бар, мына Қарқаралы қаласын мынау
жанагы сүтпен де, май менен каймак менен камтамасыз этип отурган шаруучулук. Көрдүңүз да, ол же не дейт, жана шаруучулук көрдү, өнүмдүн жакшы өтөтүн. Мындай багдарлама бар экен, өзү келип, биз өзүбүз барып, айдын экебиз барып алып келип, ошол жерге баарын түшүндүрүп, көрсөтүп, сонда о киши да энди сенбейт. Калай мен буну акчаны ала алам ба, эртең истей алам ба, берем ба деп. Көрдүңүз бе? Абдан колуна акча тийгенде гана кеше гана мен керемет духу көтөрүлүп, мен ар карай да токтомайм, ар карай да жумуш истейм деп жанагы сондой умтулуп атыр. Энди сиздерге айтатын да сол мынау багдарламаны пайдаланып, ошо суармалык жерлерди кайта айналымга өткөзүү керек. Энди өздөрүңүз билесиздер. 1000 гектар багарны ыстаганша 500 гектар суармалы жер сонун 2 эсе өнүмүн берет. Ону мен сиз жакта билесиздер сиздер. Вот соган бет буруу керек. Жалпы энди баганадан баарлык мосу маселелерди көтөрүп отурмуз, айтып жатырбыз. Бул ретте бир гана эмес, бир нече усунуштарыңыз бар, айтылып жатыр. Тагы бир усунуш жаңагы каржылык сабаттылыкты көтөрүүмөн катар жаңагы аул арасында. Сонымен қатар осы бағдарламалардың тиімділігі туралы мүмкін көбірек насихаттау керек шығар, мүмкін көбірек айту керек. Және де жаңағы айтып отырғандай, сіз мысалы айтып отырсыз, жылқы көбейіп кеткеннен кейін оны және де экспорттауға мүмкіндік болмағаннан кейін басқа қазір өтімді тауарлар, қой еті, сиыр еті, жаңағы сүт тауар, сүт өнімдері дегенде. Соны шаруа қожалықтар білу үшін көбірек оларды ақпараттандыру керек шығар. Қазір мен нарықтың несін айтады ғой жаңа ғана өсімі төмендеуі дегендей соның барлығы ақпарат. Бұл жұмыстар үнемі жүргізіліп жатыр. Мен жаңа айта кетейін, мынау аманат бағдарламасының аясында былтырдан бері мынау кәсіпкерлік басқармасы мен ауыл шаруашылық басқармасының тағы да басқа мынау координация дейміз ғой, управление координация бәрі бірігіп бұл несие алушыларды қарапайым ауылдың адамдарын бұл жаңа бизнес процеске оқыту жұмыстары жүргізіліп жатыр былтырдан бері, көрдіңіз бе? Өйткені финансовый грамотность президентіміз де айтып отыр, мысалы ауыл шаруашылық әртараптандыруға қол жеткізу керек деп. Мысалы бір бағыттағы емес, енді шаруашылықтарды алатын болсақ, енді шындыққа келгенде бұл бизнес қой. Ауыл шаруашылық бұл бизнес. Әр шаруашылық өзінің жаңағы маркетинг пен менеджерлер болу керек. Енді ол кісілерді де шақыртып, біз мысалы өзіміз де барамыз, шақыртамыз. Енді қазір қарағанда, бір 3-4 жыл бұрынға қарағанда, қазірді міне жастар кеп, осы жұмыстар маркетинг пен менеджментке көп көңіл бөліп отыр. Өйткені уже түсінеді, бір малмен отырып сен ешқандай пайда алмайсың одан. Өйткені сұраныс болмаса нарықта, сен қайда жібересің оны? Сондықтан қазіргі жастар кеп, мына шаруашылықтарды әр тараптандыру жасап, бір ғана бағыт емес, бірнеше бағытты ұстауға соған бейімделіп жатыр қазір. Өйткені бір кезде бір өнім өтпей барса, басқа өнімге сұраныс көп болады, көрдіңіз бе? Сонда бір-бірін жауып отырады өз орнын. Ауылды түлету, ұлтты ұлы ету, оның келешегін ойлау. Қазақтың кіндігі ауылға байланған, сондықтан ауылдарымызды дамыту негізгі мақсатымыз болуы тиіс. Амандықпен жүздескенше.